кәсіптің түрі көп. Тек оны игеріп кете алатын мамандар тапшы. Сол тапшы мамандардың қатарына фотографтарды қосуға болады. Елімізде фото тілшілердің бастамасымен 2010 жылы ғана фотоөнер қоғамы құрылды. Көрмелер ұйымдастырылып, қолына фотоаппарат ұстаған мамандардың басын қосып, фотоөнер туралы оқулық шығару, жастарды баулу, оларды өз ісіне берілген нағыз маман етіп тәрбиелеу секілді жұмыстар қолға алынған еді. Міне сол фотоөнер қоғамының мүшелігіне қабылданған жастардың қатарында өз алдына қойған мақсаты айқын Мұрат Қызыр бауырымыз бар. Осыдан 15 жыл бұрын осы Атамекен Қазақстанға келдік. Президентіміздің нұрлы бағдарламасымен келгеннен кейін әрбір жас қоғамда бір жұмыс істеу керек болды, ақша табу керек болды. Өйткені біз Алматыда күн көру оңай емес. Сол бойынша мен осы жолды негізінен өзім таңдадым. Өйткені осыған бейім келді. Осы мамандық ұнатқаннан кейін 2009 жылы, 2010 жылы, 2011 жылдары Қытай астанасы Пекинге барып оқып келдік. Алматыға келгеннен кейін қайтадан барып Қытайға. Өйткені Қытайда осындай негізінен жақсы дамыған ғой. Фото жағы, видео жағы негізінен. Небір жаңалықтардың бар Қытайда жақсы дамыған. Соның видеодердің айту бойынша қайтадан Қытай астанасына барып, осы жағынан кәдімгідей үйреніп қайттық. Кәдімгідей дипломмен іші. Бірінші кезекте бұл саланы кәсіп еткісі келген адамның суретшілікке қабілеті болу керек. Жарық жарқ ете қалғанда оның көлеңкесі қай жаққа ауатынын ажырата білу керек. Осыр ғой. Алдырик. Осы ма сіздердің? Е, осы. Фотосуретті студияларыңыз. Деген фотолардың барлығы, әдеп түскен фотолардың барлығы осы студияда жүрілер. Әртүрлі фондармен өзгеріп отыратындай жасап береміз. Кейбір клиенттің сұранысына байланысты сыртқа табиғатқа шығып түсіреміз. Алматының көрікті жерлеріне барамыз. Алматының ең жақсы деген райондарына түсіп қайтамыз. Бұл енді клиенттің берген несіне байланысты. Көбінде негізінен 90-80% көбінде студияның ішінде түсіріледі. Әртүрлі фондармен, әртүрлі жаңағы шырақтармен ұрып түсіретін. Енді мына жерде қарап тұрмын, әдемі сурет тұр, иә? Бұл суреттің қандай қолайлылығы бар? Мына жақта негізінен өзіміз заказбен, өзіміз дизайнмен жобалаған қазақша стильдегі фондар деп айта берейік. Енді бұл жерде мен бір нәрсені байқап тұрмын. Мына суреттің табаны кәдімгі сіз үстіне шығып тұрасыз, бір арнайы дайындалған дүние ғой, деймін? Иә, арнайы фотоаппараттың бір қасиеті осы жерде тұрған адам спешкаларын жасағанда именно осы жерде тұрған сияқты қып сіңіріп жібереміз біз. Әртүрлі өзінің. Ана жақтан күн түсіп тұрған сияқты болса, сол жақтан бір шырақ берсе күн сияқты болады. Мына жақтан көлеңке түспейтіндей бір шырақ береміз. Мына жақтан үлкен шырақ болады бетіне. Бетін әдемі көрсететіндей болады. В общем, үш шырақ қосылғанда мына фонның ішінде жүрген сияқты қып түсіріп жібереміз адамды. Енді бұндай дүниелерді өздеріңіз жасайсыздар ма? Арнайы тапсырыс пе? Мына жерде бірнеше орамдарды көрдім. Осының барлығы сол сурет түсіруге арналған суреттер, картинкалар, иә? Мынаның барлығы иә, мына жерде шамамен 60-тай бар фондар ауысып отырады. Көрсетесіздер, иә? Көрсетеміз клиентке. Мына фон ұнай ма, мына фон ұнай ма деген сияқты. Біз соған байланысты түсіріліп отырады. Қазақша киінбеген кезде қазақша фондармен түсіреміз. Жаңағы өзіміздің қазақ кейбір кісілер ақ көйлекпен түсіп жатады, костюм шалдарын ол кезде басқа фондармен, еуропа стиліндегі фондармен түсіріп береміз. Жақсы. Енді бұл жерде суретке түсірген кезде де мына фотоаппараттың да тілін жетік білу керек. Және жарықтарды да дұрыс қоя білу керек қой. Әрине, бұл фотоаппаратты мысалы үшін қаншалықты секундатқа қаншалықты жаңағы мүмкіншілігіне байланысты. Бұны теңшемесеңіз бір біріне сәйкес келмесе болмайтын. Шырақты арт жағынан беруі, фотоаппараттың жаңағы жоғары жылдамдықтарын теңшемесеңіз адамның әдемі болып шығу екі талай. Қараңғы болып қалуы мүмкін, көлеңке түсіп қалуы мүмкін. Мысалы үшін өзіміз инстаграмда басқа жерде көріп жүрген әдемі фотолардың барлығы ол шырақпенен фотоаппаратты үлестіре білгеннен кейін барып ол әдемі шығады. Екінің бірі тарс еткізіп түсіресі әдемі бола алмайды. Оның тілін, білімін меңгермесеңіз жақсы шықпай қалады деп ойлаймын. Қазір мен осы қазақша фон тұр екен дайын, осы жерге бір кадр түсіріп сізге көрсетсем қаншалықты шынайылық болатын. Онда мен тұра қалайын, қалай тұра қалайын, оның бәрін өзіңіз айтасыз ғой. Жоқ, осы жерге тұра салам, мен сыртынан бір кадр алып көрсетемін. Әрбір адам тартқанда өзінің бір ыңғайлы жағы бір қыры болады. Мысалы сіз айтасыз, шашыңыздың
несі қарай бұлай қайырылған, сондықтан мына қырыңызбен түсіргеніміз ыңғайлырақ болатын сияқты, осы шығырыңыздан түсіреміз дегенде. Сіздер енді суретке түсіретін кезде де сол адамның қай жағы суретке бейімдеу, ыңғайлы, қай жағы әдемі шығады, икеміне, жаңағы шашының қоюына, барлығына қарайсыздар. Барлығына байланысты. Адам түсіргенде, мысалы үшін, 100% бері қаратып алса, ол камерадан көрінгенде енді басқаша көрінуі мүмкін, нашар көрінеді. Көбінде бір қырынан көрінсе адам өзінің. Өзің жақсы түседі деп ойлаймын осы қырынан. Қалай болғанда бір жағына қисайып, сәл қисайып тұрса жақсы дейсің ғой. Үретті и жақсы көрінеді деп ойлаймын. Онда сізге бір кадр түсіріп көрейік. Мұрат бірден өз ісіне кірісе кетті. Әдемі портрет жасап, үш жақ жетіп көпті, үш жағынан төбесінен, алдынан бір жанынан. Жарықтарын қажетті орындарға қойып, теңшеулерін реттеп, камерасын туралап жатқанда мен де өзімше реттеліп образға кіріп тұра қалдым. Сол кезде фотоаппаратын сығалап тұрған Мұрат жарық жүрқ еткізіп бірнеше суретке түсіріп алды. Сәл бір қырыңызбен тұрыңыз. Қолдарыңыз сәл реттеп тұрыңыз. Қолды алдыға, осы. Фотоларыңыз көріңізге болды, қандай шыққан? Шырағы да. Сол жерде тұрған сияқты. Иә, сол жерде тұрған сияқты. Бір екі кадр түсірдім, ішінде ең жақсысын таңдайсыз, таңдап монтажға жіберуге болады. Бірнеше кадр түсіресіздер, одан кейін ішіндегі ең үздігін таңдап аласыз. Үздігін таңдап, ары қарай монтажға өңдетуге жібереміз. Беттерін, шаштарын бәрін өңдеп, қайтадан компьютермен реттейміз. Сонда тіпті де әдемі фото шығады. Осылай фото түсіреміз, және де осы фотоға әдемі болып шығу үшін біз өзіміздің жаңағы студиядан киім беріледі, қазақша киімдер. Басқа да киімдер бар, соны көрсетіп өтсем деп. Жақсы, онда жүріңіз. Киімдеріңізді көрейік. Жәнегі фотостудиядағы бағана ғалымда киімдерінің барлығы осы жерден киініп, осы жерден шығады. Сол жаққа барып түсірілім болады ғой. Иә. Жігіттердікі болсын, жәнегі өзіміздің қазақтың қыздары болсын, өздеріне байланысты шырын киіп шығады. Жалпы киімге өзімнің әпкем жауапты, дизайн жағынан, тіктіру жағынан, жобалау жағынан, ол барлық сұраққа осы кісі менен гөрі жақсырақ жауап береді деп ойлаймын. Енді осы жердегі киімдердің басым көпшілігін өз қолыңызбен тіктіңіз ба? Иә, негізінен өзіміз тігеміз, өз қолымызбен тігеміз. Негізінен өзім жобалаймын, көбінде дайын, әзір базарда бәрі дайын ғой, негізі материалдарды әкелеміз, тігеміз, сұранысқа қарай, тапсырысқа қарай, адамдардың қажеттілігіне қарай өздердің айту бойынша тігіп береміз. Жақсы. Сен де осы мамандықты оқыдыңыз ба, тігіншілікті? Негізінде менің шешем өзі осындай жас кезінен бастап қазақша тымақтарды, ішіктерді тігіп солай айналысқан екен. Сол кісіден енді оқымасам да өзім солай бейім болдым да. Жастайынан көргенім сол кісі. Көргенім, мамамнан негізгі ұстазым сол кісі. Сол кісіден үйрендім де. Қазір осы қоғамға сәйкес келіп, заманға сай, адамдардың тапсырыстарына сай сол жасап жатырмыз енді, жаман емес. Қазіргі таңда осы күнделікті өмірде киюге лайықты киімдерді қазақландыруға көпшілік адам тырыса ма? Сондай сұраныстар келе ме сіздерге? Иә, ондай сұраныстар көп. Қазір көбісі қазақтың заманы туған заман сияқты, қазір көбінесе қазақи кигісі келеді, басқа ұлттардың өзі қазақшаға қызығады. Суретке бізде фотостудия болғаннан кейін бәрі қазақша кигісі келеді. Біз енді сол енді заманға сай әдемілеп сол өрнек салатындарын салып, сол өздерінің қалағандары бойынша жасап, тапсырыстарын жасап беріп жатамыз, негізі сұраныстар да бар. Алдымен қазаққа фото өнер қайдан келгеніне тоқтала кететін болсақ, қазақ жерінде тұңғыш фото зертхана ашқан адам Соломон Лейбин деген кісі екен. Қазіргі таңда пайдаланып жүрген Құнанбай әулетінің, Абайдың, Шоқанның суреттері осы Лейбиннің түсірген суреттері екен. Қазақтың тарихында алтын әріптермен жазылған тұлғаларды кезінде өзге жұрттың өкілдері түсіріп кеткен болса, бүгінде сол фото сайманды қазақ жігіттері қолға алып, қазақ фото өнерін барынша өркендетуге өз үлестерін қосып жүр. Жетістік енді көп деп айтуға болмайды, бірақ та аз да болса да жетістігіміз бар. Өйткені мен кішкентай болса да, мысалы үшін қазақ киімін дамытып отырмыз. Өзім дизайн ұсынамын, ондай ашық емес, сәукеле, бөрік, мынандай түсіп, етіп қалыпқа ұсынып отырмын. Оны жастарды жақсы қабылдап жатыр. Одан кейін, мысалы үшін той кезінде мен шақыру билеттерге түсіру үшін мен де емес, андай Европа стилінде киімдер емес, наоборот, қазақша киімдермен түс деп айтамын да. Бұл мысалы үшін аз да болса, жастар қатты қабылдап жатыр. Бұның өзі жетістік. Фотограф, айлагер, аңшы секілді қағылез болуы керек. Ол ойдың, шығармашылықтың адамы. Суретін дүниесін іштей миында пісіріп жүруі керек. Әр тақырыптағы бейнені қалай ашамын?
қалай әдемі жеткіз аламын дегенде ғана өз мақсатына жақындай түседі. Әрбір кәсіпті бастасаң да, оған еңбек болмаса мүмкін емес, ол кәсіпті жүргізе алмайсың. Ерінбей еңбек, сосын қажырлылық, батылдылық керек, әр нәрсеге тәуекелдік керек. Содан барып жеңістік, жемісін көресің. Жақсы, енді осы уақытқа дейін сіздің жұмысыңызға қанағаттанбай, бұлай болу керек еді, мен бұлай деп күтіп едім дейтін сияқты жағдайлар болды ма? Жұмыс болған соң әртүрлі жағдайлар туындап тұрады, бірақ та мен өз басым мақтанғаным емес, мен 8 жылдың көлемінде қаншама миллиондаған адамды суретке түсіріп, әсемдеп, әдемілеп шығарып келе жатырмыз. Әлде ешқандай бір ондай бір нәрсе болған жоқ, болашақта да ондай болдырмауға тырысамыз негізі. Заманның ағымына қарай суретке түсіру саласы да қарқынды даму үстінде. Оған себеп болған адамдардың талғамының өсуі мен бәсекелестіктің артуы. Сондықтан да бір орталықта киім үлгілерінің түр-түрі топтастырылып, бетті әрлеу ісі де жолға қойылған. Сурет әдемі шығу үшін, портрет әдемі шығу үшін оны алдымен әрлеу керек, бояу керек, макияжын жабу керек. Әрлеу ғой негізінше, оның беттерін, шаштарын өңдеу үшін, әдемі шығу үшін маман керек. Осы кісі осы студияда главный мастер. Негізі үш қыз жұмыс жасайды, соның біреуі осы кісі мықты жасайды. Осы кісіден барлығы макияж жағынан сұрақтарыңыз болса, осы кісі жауап береді деген деп. Енді әрбір суретті түсірген кезде, мысалы телевидение болсын, сурет болсын, кино болсын, ол жаңағы әрлеудің маңызы жоғары. Жоғары. Оның сол суреттің болмаса фильмнің жақсылығына оның үлесі зор, иә? Үлесі зор, онсыз болмайды енді. Әдемі шығу үшін бар нәрсенің және гримі бар, және монтажы бар. Бәрі қосылғанда барып бір жақсы бір портрет, жақсы бір туынды шығады деп ойлаймын. Фотостудияға келген, немесе табиғатқа шығып түскісі келген адамның жоқ дегенде он шақты суретті түсіріледі. Фото шынайылықты, нақтылықты көрсетеді. Сондықтан барлығы эстетикалық талғамға сай үйлесім табуы шарт. Онсыз сіздің шеберлігіңізде өзіңіз де түкке тұрғысыз болып қаласыз. Істеген ісіңнің айғағын көрсету үшін барынша қабілетіңді жұмсауға тырысасың дейді. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз. Мен өзімнен бастап отырмын, мысалы үшін, әр нәрсені техниканың тілін арғы үңіліп ұстасаңыз, әрбір адам қолынан келеді деп ойлаймын. Қазақ жастарда да қазір осындай ауқым қатты кетіп жатыр. Бәрін жасап алуға болады, үйреніп алуға болады, тек қажырлық, ынталық керек осы дүниеге. Бұл қазақ балалары да, қазақ жастарды да осыны қатты алып кетеді дегенге сендім. Мамандығым, мақтанышым, бос кәсіпті сүйемін, осы кәсіпті жақсы жүргізіп кете аламын деген ойым бар.